Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде уақыт кезет хабары, студияда мен Жаннұр Сүндетоллақызы. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Қарағанды облыстық сотының судьясы Шайкамалов Қанат Жандарбекұлы. Қанат Жандарбекұлы, студиямызға қош келдіңіз. Алда өзіңіз білетіндей 30 тамыз Конституция күні. Бұл мерекенің біздің еліміз үшін орын ерекше, маңызды мерекелердің бірі болып саналады. Осы орайда мен сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Конституцияны жалпы біз өзіміздің кешегі тарихқа көз жүгіртсек, жеті жарғы, дала заңдарының негізінде жасалған деп айта аламыз ба? Әрине, егер арғы тарихқа біз сүйенетін болсақ, ата-бабамыз өркениетті және мәдениетті елде болған, оларда заңсыз болмаған. Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Әз Тәукеннің жеті жарғысы сол замандағы қалыптасқан әлеуметтік құқықтық қатынастарды реттеген және реттеуге бүкіл бар күш жұмысын жасаған деп санаймыз. Неге десеңіздер, ол кездегі қабылданған заңдар тек қана ол азаматтық, әкімшілдік, құқықтық, сонымен қатар салықтық және діни мәселелерді шешіліп отырған өз саласында. Және оның ең бірінші қойған мақсаты, алтына қойған мақсаты, оны сол жердегі қазақтың даласындағы әлеуметтік құқықтық тұрақтылықты сақтап қалуға және дау-дамайларды болдырмауға. Өздеріңіз білесіздер, әр дау сол уақытта тек қана бір бидің алдына келген даулар, бір бидің алдына келгеннен шешіліп отырған. Яғни билер институты сол уақытта қалыптасып, әдеуір жұмыстарды атқарған. Егер де қазіргі заңмен, қазіргі конституция бойынша да біз әлеуметтік құқықтық мәселелерді, адам мен азаматтың бостандығын сақтау жұмысында, қорғау жұмыстарын біз қорғау барысында конституция кепіл беретін болса, мен сенемін, дәл сол бұрынғы өз ата-бабамыздың уақытында да сол жеті жарғы азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына қорғауында біраз жұмыс істеді және қазір конституциямен пара-пар деп ойлаймын. Бүгінгі конституция сол бұрынғы біздің жеті жарғы, дала заңдарының бір жалғасы деп айтуға болады. Айтуға болады. Бұл халық арасындағы ымыра бірлікті сақтаудың төте жолы, соған арналады ғой. Біздің конституцияның негізгі бағыты да сол, иә? Егер тарихи уақытпен сын көзбен бүйтіп қарайтын болсақ, оның бәрін саралап, сұралап қарайтын болсақ, ол дәл-дәл солай болып келіп тұрып саналады деп ойлаймын. Конституцияның басты құндылығы ол адамзат, иә? Біздегі елімізде шығарылатын заңдардың барлығы конституциялық заңдарға бағыну керек. Соның аясында нормаларға сәйкес болып шығарылады. Конституциялық кеңестің негізгі мақсаты қандай? Олар қандай жұмыс атқарады? Өзіңіз айтқандай, ең бірінші Қазақстан Республикасы азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын жүзеге асыруға кепіл береді. Және оған қол сұғушылыққа ешқандай қорғауда болады. Бостандықтарын мен құқықтары мен бостандықтарына қорғау ретінде кепіл береді Қазақстан. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы халықаралық қауымдастығының артынан қабылданған азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына бағытталған заңдарға қолдауына Қазақстан аумағында кепіл беріледі. Соның саласында, егер конституциялық кеңестің мақсатына келетін болсақ, осы азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына қорғау барысындағы нормативтік актілердің сәйкес келуліктерінде. Яғни, ол мемлекеттік жүйедегі бүкіл мемлекеттік органдардың бір тепе-теңдігін сақтау мүддесін бақылайды. Осылай деп түсінуге болады. Ал егер де Қанат Жандарбекұлы, бізде Қазақстан Республикасында шығарылатын заңдардың қайсысының бірі конституцияға сәйкес келмеген жағдайда ол бірден қарала ма, әлде күшін жоя ма?
жаңағы айтылып кеткендей, Конституциялық кеңес азаматтардың құқықтары мен бостандықтарының қорғауда кепілдік береді, және бүгінгі күнде нормативтік актілердің, егер де нормативтік актілердің осы айтылған бостандықтар мен құқықтарына нұсқан келтіретін болатын болса, Конституциялық кеңес өзінде заңда белгіленген тәртіппен мерзім ішінде қарайды, және оның заңға сәйкес Конституцияның құндылықтарына сәйкес келмейді деп шешім қабылдайды. Конституциялық кеңестің қабылданған шешімі сол күннен, жарияланған күннен бастап күшіне енеді. Және ол қаралуға жатпайды. Бірден күшін жояды. Бірден күшін жояды. Дұрыс, рахмет. Енді мынаны сұрағым келіп отыр. Сіз жалпы заң қызметкері болғандықтан бұндай мәселе сіздерде көп кездесіп жатады ғой. Біздің елде сот қаншалықты әділ өтеді? Сот, бұл сұрақ деген, сот әділет деген, соттың басты міндеті өзінің қабылданған сот актісін құқықтық және қоғамдық тепе-теңдікті сақтаудың бағытталған. Халықтың арасында кездесе ме біздің Қазақстан Республикасының азаматтарының арасында олардың бостандықтары мен құқықтарын бұзған заңдар кездесті ме? Мысалы, ондай жағдайда сіздер қалай мәселені көтересіздер? Егер сот тарапына көшетін болсақ, сот бойынша азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына кездесіп жатқан күндер болатын болса, нұсқан келтіретін жағдайлар келетін болса, сот оған жол бермеу керек. Азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына нұсқан келді деген. Енді Қанат Жандарбекұлы, біздің елімізде Конституция 1995 жылы екінші рет қабылданды. Жалпы бірінші Конституция мен қабылданған екінші Конституцияның арасында қандай да бір айырмашылықтар бар ма? Егер біз дәл бұл сұраққа келетін болсақ, осы қазақ даласында қазір бергі тарихы болатын болса, бұл енді бірінші Конституция емес. Өз Конституция Совет кеңесінің уақытында да Қазақстанда қабылданған болатын. Енді 1993 жылғы қабылданған Конституция бойынша біздің және 95 жылғы жалпы халықтық референдум арқылы қабылданған Конституцияның арасында өзгешелік бар. Неге десеңіз, ең бірінші саяси әлеуметтік қажеттіліктің арқасында бұл қабылданған құжат болған түгін. Яғни 93 жылы қабылданған Конституция бойынша біз қандай республика екенімізді белгіленбеген болатын. 95 жылғы Конституция бойынша біз президенттік республика ретінде танылдық, және қазіргі нарықтық қарым-қатынастардың қалыптасуына байланысты және саяси құқықтық бағытындағы жұмыстарды жүргізу үшін бізге осы Конституцияны қабылдау керек болды. Бізде жоғарғы кеңес емес, бізде парламент деген парламент қабылданды. Парламенттің 2 палатасы қабылданды. Және сот жүйесінде тек қана бүкіл басқарудың бәрі жоғарғы сотқа берілді, және сол бойынша мәртебесі белгіленді. Жалпы Конституцияға өзгерістер енгізуге болады ма? Мысалы, қандай жағдайда өзгеріс енгізіледі? Және оны енгізу кімнің құзырында? Конституцияға келетін өзгерістер болатын болса, біздің Конституцияда ол белгіленген қандай жағдайларда өзгерістер енгізіледі. Енді бір келетін болсақ, ең бір бүкіл президенттің ұсынысы бойынша бүкіл халықтық референдум арқылы өзгерістер енгізуге болады. Және бұлындай құқықты біздің парламентке де берілген, парламенттің ұсынысы арқылы бүкіл халықтық референдум арқылы жүргізуге, және президенттің ұсынысы арқылы референдум жасамай парламентке де беруге болады. Сонда біздің парламенттің құзырында, парламенттің өзінің құзырына берілген, егер президент сондай ұсыныс жасайтын болса, негізінде парламент өзі халықтың артынан құрылған өкілеттік орган болғаннан кейін ондай құзыреттер берілген. Қанат Жандарбекұлы, енді өзіңіз қызмет жасап отқан осы Қарағанды облыстық сотының жұмысына қарай ойыссақ, жалпы қазіргі кезде қандай жұмыстар атқарып жатырсыздар? Қарағанды облыстық сотының қазіргі бүгінгі өздеріңіз білесіздер, қазір 1-2 жылдың ішінде
бізде індетке арқылы сот отырыстарын бәрі онлайн режимде жүргізіп жатыр. Но бірақ біз оған қарамастан біздің соттың бүгінгі күнде жұмысы өте ауқымды. Сот тәжірибесін анықтауда және басшылыққа алуда облыстық соттың тарапынан біраз жұмыстар жүргізіліп жатыр. 2021 жылдың 20 тамызында Қарағанды облыс сотының бастауымен өткен халықаралық конференция, ол конференцияны Қазақстан Республикасындағы сот билігі туралы тақырыпта қозғалғандығын. Ол конференцияға жоғарғы соттың судьялары, жоғарғы соттың отставкадағы судьялары, прокуратура, ұлттық қауіпсіздік қызметкерлерінің қатысуымен, сонымен қатар 1 шілдеден бастап қолданысқа енгізілген әкімшілік рәсімдік процестік кодекстің қабылдануы және оның жұмысы. Яғни бұл кодексті бойынша ең бірінші қойған мақсаты бұл кодекстің соттың белсенді рөлі. Бұрынғыдай сотта дәлелдемелерді екі жақтан қарап отырмайды, сот белсенді түрде қатысады. Және бұл жерде тағы да бір қосыла мәселе, бұл азаматпен және мемлекеттік органдардың құқықтық мәселедегі тепе-теңдігі. Яғни азаматтардың құқықтары міндетті түрде қорғалуға жатады және қорғалуға тиісті, ал дәлелдемелерді мемлекеттік органдардың өздері келіп тапсыру керек, және сол дәлелдеме негізінде өзі сол келіп тапсырған айғақтарды дәлелдеу керек. Соның арқасында жүретін бұл кодекстің негізгі мақсаты. Қанат Жандарбекұлы, енді жаңа сөз басында айтып кеттік қой, алда 30 тамыз Конституция күні, яғни бұл айтулы мереке Қазақстан Республикасы үшін. Осы орайда көрермендерге, біздің жалпы елімізге айтар тілегіңіз болса? Алда келе жатқан Қазақстан Республикасының Конституция күндерімен барлықтарыңызды құттықтаймыз. Әр шаңыраққа құт береке, табыс және тыныштық тілеймін. Қанат Жандарбекұлы, енді бүгін студиямызға келіп, уақытыңызды бөліп, сұхбат бергеніңіз үшін үлкен рахмет. Сіздерге де жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Эфирде амандықпен жүздескенше.